Мен патрульдік полиция инспекторы аға лейтенантпын. Атым Ержан. 2016 жылдан бері ішкі істер органдарында қызмет етіп келемін. Қоғамдық қауіпсіздікті сақтау менің міндетім. Күнделікті таңғы 5-те оянамын. Жұмысқа барып, таңғы уақыт 6-6:30 шамасында сапқа тұрып, басшылық құрамнан тапсырма аламыз. Ал 7:30-да толық жұмысқа кірісіп кетеміз. Біз орталықпен үнемі байланыста отырамыз. Тапсырма түседі, әртүрлі оқиғалар болады. Біздің қызмет қауіп-қатермен қатар жүреді. Дегенмен, өз өмірімізге қауіп төнсе де, антқа адал болып, тәртіп сақшысы болу абыройлы міндетіміз. Біз үнемі кез келген жағдайға дайын болу керекпіз. Сондықтан спортпен айналысып, оқу-жаттығулар өткізіп, психологиялық, физикалық тұрғыда шынығып жүреміз. Қазір коронавируске байланысты көптеген талаптар енгізілді. Соның барлығын ескертіп, қадағалап жүреміз. Өйткені бұл індет біз ойлағаннан да қауіпті. Сондықтан біз санитарлық талаптарды сақтауды да аса мұқият қадағалаймыз. Қазір полиция қоғамдық тәртіпке ғана емес, қоғамдық саулыққа да жауапты. Қылмыспен күресу үшін білім, тәжірибе, мінез керек. Ал індетпен күресу үшін сақтық пен вакцина керек. Егер күрес ойдағыдай жүрсе, біз қауіпті өмірге ораламыз.